Ертіс өңірінде белгісіз азаматтардың электр сымдарын тексереміз деген желеумен зейнеткерлердің үйлеріне заңсыз кіру деректері тіркелді. Олар өздерін энергия таратушы ұйым өкілімін деп таныстырған. Осылайша жалғызбасты қарттарды алдап, оңай олжаға кенелмекші болған. Ал тексеруге келгенде қолдарында құжаттар мен құрал жабдықтар да болмаған. Бұған дейін тұтынушылар хабарласып, жоспарлы тексеріп жұмыстары туралы сұраған. Энергетикалық компания мамандарының айтуынша жоспарлы шаралардың барлығы тоқтатылған. Ешқандай тексерістер жүргізілмейді. Энергетиктер белгісіз азаматтар хабарласқан жағдайда мәліметтерді растап, мамандардың аты жөндерін тексеріп алуды ескертеді. Мы придем с плановой проверкой. Белгісіз адамдар пәтердегі электр сымдарын тексереміз деп хабарлап айтты. Әрине күдіктеніп қалдым. Өткені мамандар тек біздің өтінішімізбен келулері тиіс. Көршілеріме де қоңырау соғыпты. Алданып қалмау үшін зейнеткерлерді абай болуға шақырамын. На период действия чрезвычайного положения. Төтенше жағдай кезінде энергия таратушы компания жоспарлы тексерістерді кейінгіге шегерді. Жөндеу жұмыстарда уақытша тоқтатылды. Біз тексерістерді тек тұтынушылардың қалаумен жүргіземіз. Оған қоса мамандардың пәтерлердің ішіне кіруге құқықтары жоқ.